Ал Нұртас мөлтек ауданындағы үйдің ішіне кірдік. Кірген кезде осындай тамаша, соңғы заманауи жобада салынған үй, прихожая, встроенный шкафтар полностью до потолка. Кеттік, ары қарай обзор жасайық. Оң жағында, мінекей, тамаша ас бөлмесі. Мінекей, тоже потолоктар өте биік, где-то 3,7-ні құрайды. Тоже толық жиһаздары, островок және сыртқа, террасаға шығып кететін есігі бар. Өте тамаша проект, жап жаңа жарқыраған үй. Мынау санузел. Үлкен гостевой санузел. Мынау тамаша холл бөлмесі, осындай керемет холл. Ламинаттың бәрі өте жоғары сападағы ламинат, елка, ТВ зона, үш терезесі аулаға қарайды. Осындай керемет оформление, керемет дизайн. Есіктері де өте жоғары сападағы есіктер. Ал мынау төрде зал бөлмесі, қонақ күтетін. Осындай тамаша оригинальный проектісімен үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Кеттік. И дальше енді жатын бөлмелер қалды. Жоғарыдан кірген кезде, жоғарыдан, мінекей, аркадан төрт жатын бөлмені осылай жасырып қойған. Өте тамаша проект. Мынау бірінші мастер спальня, өзінің, мінекей, жеке санузелі, мінекей. И мына жерде көрсете салайық та. Мына жерде осындай ішінде несі бар екен, отопительный системасы осы ішінде. Ал мына жерде және бір детская комната, жап жарық бөлмелердің бәрі жып жылы, бізге тамаша үй. Мынау екінші жатын бөлмесі. Екінші жатын бөлмесі, өте тамаша проект. Ал мына жерде және мастер спальня. Осындай керемет өзінің тоже ТВ зонасы и екі жағында екі санузел, өзінің душевойы. Және мына жерде енді гардероб. Гардеробный полностью тоже шкафтар до потолка, встроенный шкафтар. Осындай тамаша үй Нұртас мөлтек ауданында, 10 сотық жерде орналасқан, 330 шаршы метрді құрайтын керемет үй. Бағасы келісімді. Толық мәлімет Риалшы Шымкент парақшасында.